Елімізде жүргізуші куәлігін алу талаптарына өзгеріс енгізілді. Көлік басқаруға рұқсат алу бұрынғыдан күрделі болады. Бұл өзгерістер жол-көлік апаттарының алдын алып, жүргізушілердің жауапкершілігін арттыруға септігін тигізбек. Көлік тізгіндеп жүргендердің жол ережелерін білмеуі жүргізуші куәліктерінің сатылуы туралы қоғамда көптен бері айтылып жүр. Сол себепті жол апаттары мен жолда ереже бұзылу фактілері көп. Кезең-кезеңмен саладағы олқылық түзетіліп келеді. Көлік жүргізуді оқытуға емтихандарды қабылдау және жүргізуші куәлігін беру қағидаларына өзгерістер енгізілді. Жаңа талаптар жүргізушілердің кәсіби біліктілігін арттырып, жемқорлық әрекеттерін азайтуға бағытталған. Теориялық емтихан өтетін сыныптар арнайы қондырғылар мен бейнебақылау камераларымен жабдықталуы тиіс. Ал тәжірибелік емтиханды автомектеп көлігі нұсқаушының қатысуымен тапсыруға рұқсат. Для того, чтобы пройти на экзамен, нужно пройти. Емтиханға қатысу үшін биометриялық сәйкестендіруден өту керек. Егер адамның өзінің жеке басын растай алмаса, онда оның талоны алынады, алған орны жойылады. Ол өзінің жеке басын растау керек. Егер ол мұны дәлелдей алмаса, алдағы 6 ай бойы жүргізуші куәлігін алуға өтініш бере алмайды. Оған тыйым салынады. Сондықтан осы сәтте жауапкершілікпен қарау керек. Жол ережелерін бұзудың салдарынан түрлі апаттар тіркеліп жатады. Жолда кәсібилігі төмен, жол ережелерін хабарға жандар көбеюде. Көлік апаттары күн тәртібінен түспей келеді. Бұрын емтиханнан сүрінген соң емтиханды көп созбай тапсыру мүмкін болса, енді дайындалуға уақыт керек. Если, например, вам не удалось первый раз сдать теоретический. Егер сіз теориялық емтиханды бірінші рет тапсыра алмасаңыз, түгетпейді. Келесі күні заңды түрде қайта тапсыруға құқығыңыз бар. Егер емтихан барысында екі рет сәтсіздікке ұшырсаңыз, онда келесі жолы бір айдан кейін ғана тапсыруға мүмкіндік беріледі. Егер сіз үшінші рет теориялық емтихан тапсыра алмасаңыз, тағы 3 ай күтуіңіз керек. Егер автомектепте оқымаған болсаңыз, яғни сізді автомектепке жіберуге тура келеді. Бұрын емтиханды күн сайын тапсыруға болады. Бірақ бұл қазір өзгерді. Әр жүргізуші үйінде жақындарының күтіп отырған жадында ұстаса, ешкім асығып аптықпай көлікті салмақты басқарар еді. Семей тұрғын Нұржан Манбаев осылай дейді. Ол жолға шыққанда жақындарының суретін ала шығады. Сонымен қатар жол апаттарынан сақ болу үшін жолдағы оқиғалардың суреттерін көлігіне салып қояды. Бұл суреттерді үнемі сақ бол деген ескерту деп біледі. Оның айтуынша жолда абай болу қажет. Өйткені оқыс оқиға айтып келмейді. Міне біздің өзіміздің мына козерог деген нәрсені қойып жүреміз. Осындай фото. Біз сізді үйде күтеміз деген. Міне жаңа болған оқиғаларды міне әрдайым еске салып жүру үшін осылай міне козерогымызға іліп қарап жүреміз әрдайым ойланып. Көлік басқаруды ойыншыққа айналдырғандар жетерлік. Жаңашылдықты тұрғындар да қолдауда. Заңнаманың қатаңдатылғаны әрине дұрыс деп ойлаймын. Бір жағынан себебі көптеген жол көлік оқиғалары болып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қазір праваның жол ережесін көп білмейді, жүргізушілер сатып алып жатыр ғой, әр жерде коррупция десе болады. Сондықтан күшейтілген дұрыс. Жыл басынан бері елімізде 7000-ға жуық жол көлік оқиғасы тіркелген. Мамандар оның басым бөлігі жүргізушілердің тәжірибесі аздығынан болғанын айтады. Сол үшін куәлік алу қиындады. Заңнамаға 60 астам өзгеріс енгізіліп, үміткерлерге берілетін тапсырмалар саны артқан. Енді азаматтар электрондық үкімет порталы арқылы емтихан тапсыруға өтінім бере алады. Аружан Тобеков, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.